Кәне, тамақтарың пісті ме? Аш, аш, аш. Кәне, тамақ пісті ме? О, біздің қазанды қарасай. Алыстан түсір несін, самаурын, сол кезде көрінеді. Керемет, керемет. Мына, мына күшті сезім. Масқара. Мира, сорпасын қаяқта ішеміз? Шүмегінен құйып беремін. Шүмегінен. Міне сорпа, міне сорпа, сорпа міне. Мына қазан. Шүмектен қазір Рыскүл помидор салады. Бұнда бұндай да қызық. Ойеба. Мына Қазір қамыр саламыз, тұз Қазір қамыр саламыз. Қамыр саламыз қазір, қамыр. Рысқұлдың способы ғой. Ойеба. Я сонша қорқып едім де. Көбігін алып отырмын. Баяғыда өткен жері 19 ғасырда әжеміз деген қазасқан ғой, Серік. Ойеба. Осындай менен. Жұмыртқаны білемін мен, жұмыртқаны. Жоқ, қазасқан енем. Түйемен кетіп барады. Ал келіңіздер тамаққа. Қазды бүйтіп орайды ана жеріне. Қамырды тәте көтермесең. Жоқ, мен көтермесе, құлай сүрмей. Неге қозғадың? Әдемі тұр ғой. Рысқұл, өзің істеші. Ауылдың келешегін емес. Неге қозғадың? Әдемі тұр еді ғой. Болды, болды. Қарай, анау таза шөп қой, қосиды ғой. Құлағына қыс. Ал, болды. Енді тоқтап қалмаса болды. Қамырын қашан саламыз? Қамырға саламыз.